политехникалық колледжіне көктемнің бүгінгі тамылжыған күнінде Наурыз мейрамын тойлап атқан осы күндерімізде қош келдіңіздер деп айтқым келеді. Әрі жақсыға дедім аяу, сала берсең өзіңді, әрі жақсыға бәрі жақсы көрінер алғашқыда дедім аяу. Әже? Ау, қызым ау. Осы 14 наурыз көрісу мейрамы деп жатыр. Ал бұл көрісу мейрамы дегеніміз қандай мейрам? Оны қалай тойлайды? Сол туралы толық айтып бересіз бе? Қызым ау, ұлттық мерекеміз, салт дәстүріміз. Қазақта бұны үлкен мейрам ретінде тойлайды. Оны мына отырған халықтың бәрі біледі. Дәл сол 14 күні көрісу күні. Яғни барлық халық өз қыстан аман шыққандығы туралы бүкіл ел, жер қауышып, ағайын тумаға барып, көрші көлемге барып, сөйтіп аман есен сұрасып, қыстан аман шыққандықтарымен жүздесіп, жуанның жіңішкеріп, жіңішкенің үзілетін шағы дей отырып, амансыңдар ма деген екен, қызым ау. Ал біздің батыс өңірінде бұл 14-ші мейрам көрісу күні үлкен мейрам ретінде атап өтіледі. Соны есіңе сақтап жүр, қызым.